Балалар, бүгін біз қазақ тілі пәнінен табиғат ғажайыптары фонетика әлеміне саяхат тақырыбымен танысатын боламыз. Бүгінгі сабақта сендер тыңдаған мәтіннің тірек сөздерін белгілей аласыңдар. Тірек сөздер арқылы мәтіннің мазмұнын айта аласыңдар. Ең алдымен мына диалогты мұқият тыңдап алайық. Мерей, тыңдашы. Айналамыздан сан түрлі дыбыстар естіледі. Ұшып бара жатқан ұшақтың гүрілі, желдің гуілі, судың сылдыры, иттің үрген дауысы, құстардың сайрағаны, күннің күркірегені, ағаш жапырақтарының сыбдыры. Бұлардан басқа тіл дыбыстары бар емес пе? Олар бір-бірімен бірігіп, мағыналы сөз жасайды. Тіл дыбыстарын естиміз, әрі айтамыз. Осы тіл дыбыстарының жасалу, айтылу, естілуін, буын, екпін, интонация мәселелерін тілдің фонетика саласы қарастырады. Саяхатымызды тіл дыбыстарынан алдыңғы сыныптарда өткен материалды қайталап еске түсіруден бастаймыз. Ендеше фонетика дыбыстарды зерттейтін ғылыми сала болып табылады. Қазақ тіліндегі дыбыс саны есімізде болса 37. Дыбыс бола алмайтындар бесеу, я, ю, йо қосарлы дыбыстары және жіңішкелік пен қатаңдық белгісі. Қазақ тілінің алфавиті 42 әріптен тұрады. Дыбыстардың өзі екіге бөлінеді: дауысты дыбыстар және дауыссыз дыбыстар. Дауысты дыбыстар жуан және жіңішке болады. Жуан дыбыстар а, о, у. Жіңішке дыбыстар, дауысты дыбыстар ә, ө, е, и. Ал дауыссыз дыбыстар саны 25. Олардың түрлері қатаң, ұяң, үнді. Осы кесте арқылы алдыңғы сыныпта танысқан, яғни дауыссыз дыбыстарды есімізге түсіреміз. Ал буындар бізде 3 түрге бөлінеді: ашық, тұйық және бітеу буын. Әрқайсысына жеке тоқталатын болсақ, ашық буын жалғыз дауыстан құралған, немесе дауыссыздан басталып, дауыстыға аяқталған буын. Мысалға, апа деген сөзге назар аударайық. А, яғни бір ғана жалғыз буыннан тұр. Жалғыз дауысты дыбыстан тұр. Па, екінші буын. Дауыссыз п дыбысынан басталып, дауысты а дыбысына аяқталып тұр. Сондықтан да бұл ашық буын. Келесі тұйық буын. Керісінше, дауыстыдан басталып, дауыссызға аяқталған буын. Мысалға, үй. Деген дауысты дыбыстан басталып, қысқа и дыбысына аяқталып тұр. Сондықтан да тұйық буын болады. Бітеу буын. Дауыссыздан басталып, дауыссызға аяқталған буын. Тас. Т деген дауыссыз дыбыстан басталып, с деген дауыссыз дыбысқа аяқталып тұр. Сондықтан да бітеу буын болады екен. Енді оқулығымыздың 18-ші бетіндегі 27-ші жаттығудағы мәтінді мұқият тыңдайық. Бұлт өзеннен су алса. Кейде сіркіреп, кейде нөсерлеп жауатын жаңбыр қайдан шығады? Шағын бұлақтар, үлкен өзендер қайда барып құяды? Осы сулардың біразы егінді суарғанда, жазық жайылымға жайылғанда жерге сіңіп, жер астындағы су қорына қосылады. Содан кейін бастау немесе құдық арқылы қайтадан жердің бетіне шығады. Ал кейбіреуі үлкен көлдерге құяды. Көл айдыны арқылы буланады да бұлтқа айналады. Содан соң жаңбыр болып жерге қайта жауады. Бабаларымыздың бұлт өзеннен су алса ғана жауады деуі содан шығар. Ендеше сендерге тапсырма. Мәтіннің негізгі тірек сөздеріне үлгі бойынша дыбыстық талдау жаса. Яғни жаңбыр
бұлақ, өзен сөздеріне дыбыстық талдау жасаймыз. Енді мұқият тыңдаймыз. Бұлт сөзі. Бұлт сөзінде 4 әріп, 4 дыбыс, 1 буын. Яғни буынның түрі біте буын, себебі дауыссыз дыбыстан басталып, дауыссыз дыбысқа аяқталып тұр. 1 дауысты дыбыс 3 дауыссыз дыбыстан тұрады. Б дыбысы дауыссыз ұяң. О дауысты жуан. Л дыбысы дауыссыз үнді. Т дауыссыз қатаң. Ал енді дескрипторға назар аударайық. Тірек сөздерге үлгіге сай дыбыстық талдау жасайды. Әріп санын жазады, дыбыс санын жазады, буын санын жазады, буын түрін жазады, дыбыстардың түрін ажыратады. Ендеше балалар, қазір жаңбыр, бұлақ, өзен сөздеріне дыбыстық талдау жасап, маған жібереміз. Іске сәт!